Коронавирусқа байланысты Павлодар облысында сәуір айының бірінен бастап қосымша шектеу енгізілді. Осы орайда облыстық полиция департаменті Ақмола, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облыстарының шекарасына блок бекеттер қойды. Тәулік бойы жұмыс істейтін карантиндік бекеттер барлық қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Облысқа кіріп шыққан көліктер қатаң тексеріледі. Республикалық маңызға е Павлодар-Нұрсұлтан тас жолындағы бекет Шідерті кентінің маңайында орналасқан. Мұнда 12 адам екі ауысыммен жұмыс істеп жатыр. Қосымша шектеуге байланысты жеңіл көліктер саны азайған. Кезек күтіп тұрғандардың дені жүк көліктері. Блокпостқа кірген адам бірінші кезекте антисептикпен қолын зарарсыздандырады. Одан кейін дәрігерлердің қойған сауалдарына жауап беріп, анкета толтырады. Ең соңғы кезекте дәрігер жолаушының температурасын өлшейді. 36-да 0. Мінекей, осылайша блокпост жұмысын бастағаннан бері мыңнан астам жолаушы өткен екен, олардың көпшілігі транзиттік жолда жүретін көлік жүргізушілері. COVID-19 белгілері бірде-бір адамнан анықталмапты. На сегодняшний день осы уақытқа дейін ауырған дене қызуы көтерілген адам өткен жоқ. Бәрінің денсаулығы жақсы. Көбіне жеміс, көкөніс, азық-түлік деген көліктер өтіп жатыр. Қандай да бір оқыс оқиға тіркелген жоқ. Блок бекет тәулік бойы жұмыс істейді. Барлық мәліметтер компьютерге енгізіліп, ортақ мәліметтер базасына тіркеледі. Бұған шамамен 5-10 минут уақыт кетеді. Егер коронавирустың белгілері анықталып жатса, медицина қызметкерлері шұғыл түрде жедел жәрдем бригадасын шақырады. Әзірге ондай оқиға тіркелген жоқ. Карантиндік бекеттерде қауіпсіздік басты назарда. Полиция департаменті 4 блок бекет қойды. Басқа облыстармен қарым-қатынас жолдарда. Солар бізде тәулік бойы жұмыс істейді. Павлодар облысының адамдарын басқа облыстарға жібермейміз, және басқа облыстардан бізге кіргізбейміз. Мына автоколіктер, жүк тасымалы автоколіктер кедерсіз өте береді. Павлодар облысы арқылы өтетін транзиттік көліктердің қозғалысына тосқауыл жоқ. Сондықтан санитарлық дәрігерлердің бақылауынан кейін бағыттарын ары қарай жалғастыра береді. Рафаэль Сағитов Павлодарға банан әкелген екен. Енді азық түлік тиеп Нұрсұлтанға бара жатыр. Мен өзім Алматы қаласынан келдім. Тауар жеткізу керек болса, жол жүре береміз. Павлодарға бір күн бұрын келдім. Бұл мәжбүрлі шаралар, сондықтан шыдамдылық керек. Елімізде қатерлі індеттің кесірінен төтенше жағдай жарияланып, қосымша шектеулер енгізілгеннен бері құқық қорғау органдары күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Бұл іске Павлодар облысында мыңнан астам полиция қызметкері жұмылдырылған. Олар халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, қоғамдық тәртіпті қадағалайды. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан.